Uşur meselesi. Dihançı adamın şınımen ağır nersesi köp. Peygamberimizden sonday bir söz var. Kim soka ustasa sonun bası tömen boptu degen sözü var. Yani kinalıptı, korluk körüptü degen o endi. Arasında da malşının tirligi odan da tömen negizdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin endi körsetken nersesi boyunca dihançılık siz köp kılsanız da, payda tüsürseniz de, payda tüsürmeseniz de, siz jemis körseniz, yani aytıyor, ekken egin tigininizden jemis çıksa, so jemisten siz bölüp beruiñiz mindet boladı. Allah'a. Eğer onu aspan suu suarsa, siz o şirde ondan birin beres. Aspan suu suarsa. Al eğer siz sol suuda satıp alıp kep, jığıp, oğan karajat jumsap, suaratın bolsanız, onun jartısın beres. 20'dan biri. 10'dan biri bolmaydı da. 20'dan biri boladı. Osı arkılı siz malınızda tazalaysız. Bunun jaksılığı köp. Birinciden malınızda bereke boladı. Peygamberimiz aytat, uşurun bermegen adamının deyit, 3 yıl berekesi bolmaydı degen hadisi var. Береке кетет. Ал мүлде бермейм деп ниет кылган адамның Алла Тагала куаңшылыкка душар кылат сол жерде дейт. Сондуктан Кудай сактасын. Негизи акысын беру керек. Пайгамбарыбыз айтат. Кимде ким кандай да бир жемис жидек, не бау бакша егетин болса, одан кустар адамдар жесе сол садака дейт. Негизи онун савабы көп да. Бау ексеңіз де, жеміс жидек ексеңіз де, ол жемісті сатсаңыз да, одан құс жесе де, адамдар, кішкентай балалар ұрлап жесе де, ол садақа. Енді ол, мен балаларды айтып жатырмын да жай ғана. Яғни жәшіктеп алып кететіндерді айтып атқан жоқпын. Жаңағы қызығып, әйтеуір бір алма, екі алманы әйтеуір қойнына тығып, үстіне сүрт жейтіндер болады ғой, мысалы, ол тәтті болады, сасеттің алмасы әрдайым. Ол бөлек. Ол балалықпен. Бірақ әдейі жаңалдегі жәшігімен келген адамның тірлігі бөлек болады. Бірақ қияметте соның ақысын аласыз бәрібір. Ол тұрады ол жәшік қияметке шейін сізге. Ал өзіне келетін болсақ, сол 20-дан бірін берсеңіз, не 10-дан бірін берсеңіз, беретін орын Құранда 8 орын бар. Сол 8 орынның бәріне бере аласыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямнан сұрайды. Мен садақаны кімнен бастап берейін дегенде пайғамбарымыз айтады: "Ибда би нафсик, фатасаддақ алейха. Фа ин фадалла шайун фали ахлика." Енді осылай кете береді хадистен сәл ұзақтау, енді арабшасын айтсам сәл не қылып қаларсыздар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Егер садақа берсең, бірінші өзіңе бер" дейді. Халықта сөз бар ғой, майды бірінші өз басыңа жақ дейді. Артылса біреудің басына жағасын деп. Бірінші садақаны өзіңнен баста дейді, яғни өзің ішіп же дейді. Содан артылда, артылса өзіңнің туыстарыңа бер, жақындарыңа бер дейді. Екінші одан кейінгі жақындарыңа бер, осылай осылай ұзақтай бер дейді. Ең жақындарынан бастау керек садақаны. Жағдайы жоқ сондай адамдардың. Бірақ енді садақа мөлшері әртүрлі болады. Егер мысалы дейік, мысалы да енді, сіз бір дейік 50 мың теңге садақа беретін болсаңыз, енді жылдық әйтеуір бір табысыңыздың бір бөлігін бердің деңіз дейік. Бірақ сол 50 мыңның бәрін бір адамға бермесеңіз де болады. Бесеуге или 10-ауға бөліп берсеңіз де болады. Мысалы 5 мыңнан 10 адамға тарқатсаңыз да, 10 мыңнан 5 адамға тарқатсаңыз да. Біреуге мысалы дейік, енді ақшалай не заттай берсеңіз де жақсы. Ол сол кедейдің пайдасына қарай беріңіз оны. Байдың пайдасына емес, берушінің емес, алушының пайдасына қарай беріледі зекет. Алушыға, алып атқан адамға не пайдалырақ? Ақшалай ма, ақшалай беріңіз. Заттай ма, заттай беріңіз садақаңыз. Мен заттай деп айтқаным себебімді айтайын. Кейбір адамдар бар, мен жанұяларында, жаңа бұл енді қазақтың апаты болды ғой. Жаңалдегі баяғыда Брусиловский деген үлкен этнограф кісі өткен, еврей кісі, қазақтың несін зерттеген өнерін. Сол кісі айтады екен,
жаңағы Ақпатшаның дәуірінде жаңағы сол кездерді зерттеп, қазіргі кейінгі кездерді зерттеп тұрып айтады дейді да. Мен сол бір алғашқы қазақтың дәуірлерін көргенде дейді, былай ойлаймын дейді. Енді орысша айтқанда, мне кажется, что вся степь поёт депті да. Маған енді бүкіл осы қазақтың даласы өлең айтып тұрғандай депті. Ғашық болған сонша. Бірақ кейінгі совет дәуірлерін көрсем депті. Мне кажется, что вся степь пьёт деген екен да. Мынау бүкіл дала ішіп жатқан сияқты депті. Қазіргі кезде сонда кетті ғой. Бір жаниялар бар, еркегі түк таппайды, таңнан қара кешке шейін ішеді. Ол адамға ақша берсеңіз, ол бала шағасынан да тартып ішеді ол. Құдай сондайдан сақтасын. Сонан соң кредит мәселесі бауырлар. Кредит исламда арам делінген нәрсе. Өйткені оның үстінде пайыз бар. Алушыға да берушіге де пайыз үстеме ақша өте ауыр саналады. Мен исламның көзқарасын айтып жатырмын. Оны менен жұмыс жасау дұрыс емесіз. Одан бір арғарай садақа беру немесе сондай бір қандай да бір жақсылыққа нәрсе пайдалану жақсы емес ол. Соны есте сақтасаңыздар екен. Оны менен мысалы кейбіреулер Құдай сақтасын диқаншылық жасайды, басқалық қылады, содан береке табам деп ойлайды. Қайда менде оны? Мен оны қарыз алып, онымен істеп атқан адамдардың көпшілігін көрдім. Сол бүкіл тапқаны қарызға кетеді. Бүкіл тапқаны. Одан бір береке тауып, тамаққа қарған адамдарды көрмедім мен. Сондықтан сондай нәрседен қашыңыз. Құдай берсе, маңдайыңызға берсін. Ол біреуден қарыз алған нәрсеңіз ауыр нәрсе болады. Одан береке табылмайды. Әсіресе жаңалдегі үстеме арам қарызды айтып жатырмын. Тағы осы жаңалдегі диханшылықтағы қосып кететін мәселелердің біреуі кейбір диханшылардың арасындағы бақталастық. Бұл нәрсе де исламда жақсы қаралынбайды бауырлар. Құдай бәріне береді. Біреуге жаман көзбен қарамаңыз. Қайта берекесін тілеп кетіңіз. Өйткені пайғамбарымыз айтқан сөз бар. Егер сіз бір бауырыңызға сыртынан жақсылық тілесеңіз, Алла Тағала бір періштені алып келіп, саған да сондай болсын деп айтқыздыртады дейді. Сізге де сондай болсын деп айтқыздыртады. Жақсылықпен қараңыз, Алла